Степногорск қаласындағы жылу электр станциясы шаһардағы тұрғын үйлер мен көптеген кәсіпорындарды жылу және электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Бүгінде мұнда 6 бу қазандығы, 5 су жылытқыш қондырғы және 5 турбо агрегат бар. Алайда осы қондырғының барлығы бірдей жұмыс істемейді. Соның салдарынан жиі апат жағдайлар тіркеліп жатады. На данный момент сейчас в работе 3 котла. Қазіргі уақытта 3 қазандық пен 1 су жылытқыш қана жұмыс істейді. Температура белгіленген кестеге сәйкес келеді. Қазіргі уақытта бізде белгіленген 87 градус бар. Біз сол жылуды беріп тұрмыз. Кәсіпорынға ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп тұрады. 2022 жылы жылу электростанциясын жөндеуге 3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Алайда тағы бір мәселе кадр тапшылығы. Наш город славился очень мощными сильными кадрами. Біздің жылу электр орталығы білікті мамандармен әркез танымал болды. Олардың өз тарихы да қалыптасты. Десе де бүгінде сол аға буын өкілдері кетіп орындарына жас мамандар келді. Бірақ олардың өзі жеткіліксіз. Аймақ басшысы көпқабатты үйлердің пәтерлеріне барып температураның төмендеуі себебін анықтау үшін қоғам белсенділерінің қатысуымен жұмыс тобы құру туралы шешім қабылдады. Бүгінде бізде халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы бар ғой. Сол себепті бұқарадан ештеңе жасыра алмайсың. Батареяны ұстабақ мәселенің бар екенін анықтауға болады. Сондықтан мәселені жасыра бермей, оны шешуге тұрысу керек. Сондай-ақ, жылу желісін жөндеуге жеңілдетілген несие алу мәселесі де пысықталуда. Степногорск қаласының тұрғындарын жылумен қамтамасыз ету қала әкімдігі мен қоғамның тұрақты бақылауында болмақ. Абзал Азаматұлы, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Әмір Қойшыбаев, Көкші ақпарат.